Шенген визасын алуға өтініш онлайн тапсыруға болады. Еуропалық кеңес жаңадан екі қаулы қабылдады. Соған сәйкес Еуроодақта арнайы платформа құрылды. Азаматтар осы платформа арқылы Шенген визасына қажетті құжаттардың электрондық көшірмесін жүктеп, визалық төлем жасай алады. Дегенмен Шенген визасына бірінші рет өтініш беретіндер мен биометрикалық мәліметтері ескірген азаматтарға консулдықтар мен елшіліктерге баруға тура келеді. Қаулыға сәйкес қазіргі визалық жапсырманың орнына енді сызықшалы код басылады. Жаңа ереже сандық визаны жасау платформасы дайын болғанда күшіне енеді.